баршаңызға қойғым келіп жатқан сұрақ бұл, осы клиникалық жағдай кезінде барғанан бұрын не ұнады сіздерге, не байқадыңыздар, не өздеріңізге түйіп қалғаны бар, не ұнады, қандай бір шешімге келдіңіздер, немесе келесінде мысал үшін үміт көп мәліметтер экспертсіз иә шолпан жоқ мен былай өзім студент ретінде ойлап келемін үміт мысалы үшін дәрігер болды көп заттарды бойына сіңіре білді мысалы үшін дәрігер қандай қасиеттер болу керек келесі сабақтарда мысалы үшін осындай ойындарды өзімізден де біз де жасап көрсек біз де дәрігер болсақ деген не бар үміт тілегіміз бар егер сіздерде ойнағыларыңыз сол рольде болғыларыңыз келеді тәжірибемізді арттырғымыз келеді оқыған бөлек пациентпен араласқан бөлек бізде пациентпен араласу кішкене аз болғандықтан пациентпен жиі араласып осындай сабақтар жиі болғанын қалаймын өте дұрыс енді сұрақ науқасқа не болды яғни не себепті мысалға қалай ойлайсыздар не байқадыңыздар науқастың шағымынан науқас күштемелік әсерден кейін бел аймағындағы бір күннен кейінгі ауырсыну сезімімен келіп отыр бұл ауырсынулар науқастың қимылдауына ары қарай уже күнделікті іс қимылдарына кедергі жасап отыр және де өте қарқынды ауырсыну бір күн бұрын болған бірақ бүгін науқастың ауырсынуының қарқынды жоғарылауына байланысты ол маған дәрігерге келіп отыр мынау клиникалық жағдай кезінде не жақсы орындалды деп ойлайсыздар мен өз ойымды айта кетейін мына клиникалық жағдай кезінде вербальды паравербальды вербальды емес дағдылар өте жақсы қолданылды вербальды жақсы өте қолданылды деп мен дәрігер мен науқастың арасындағы дәрігердің өзін ұстау қағидалары дұрыс сөйлеу қағидалары және науқасқа өзінің диагнозын дұрыс түсіндіре білу және әрбір манипуляцияның мән мағынасы мен қажеттілігін түсіндіре білді осы арқылы жаңағы дәл қазіргі таңда осы дағдыларды жетік меңгере алған болашақ дәрігер алда жақсы дәрігер бола алады деп ойлаймын науқас та өзін жақсы ұстап рольді өзін алып шықты өзіне жүктелген міндетті иә әсіресе жағдай жеңіске байланысты иә көп жағдай өте сол ауырсыну сезімінің жанына батып жатқандығын дәрігерге теорияда практикада көрсетсе де болады диагнозды қою үшін тағы да қандай тексерулер жасау керек деп ойлайсыздар негізгі осы грыжаның диагностикасында ең ақпаратты әдіс ол мрт болып табылады бірақ науқасқа және де қосымша экг жасауға болады және биохимиялық анализ жасау арқылы қандағы билирубин глюкозаларды көруге болады өте дұрыс ал общий анализ яғни қанның жалпы анализдерін жалпы анализдер сізге не көмек береді жалпы қан анализін зәр анализіне жібердім мен науқасты мүмкін ол жерде грижа емес шығар бұл маған дифференциалды диагностика мақсатында алғашында қажет болды мүмкін ол жерде жай ғана қабынулық аурулар шығар сондықтан көрдім мен жалпы зәрді және де қанда ешқандай өзгеріссіз болды кейде бүйректің тасы мысалы бүйректің тасы ауруды сондай ауырсыну сезіміне де алып келуі мүмкін сол үшін сіз бұл және де зәрдің жалпы анализін аласыз биохимиялық көрсеткіштерді көресіз одан кейін қажет болса бүйректің узиіне де түсіруге болар еді қосымша келісесіздер содан кейін барып мрт ның бәрін нақты шешімге келуге болады деп ойлаймын так енді эксперттер қосымша тағы не айта алады мынау дәрігердің қарау тактикасы толығымен ұнады ма толығымен көңілдеріңізден шықты ма сіздер де мысалы қазір неврология циклін біттіңіздер нервті ауруларды сол ауру бойынша мысалы арнайы тақырып бар тұғын иә перифериялық нерв жүйесінің зақымдалу белгілері сонда біз осы жарықтарды омыртқаралық жарықтарды өткен болатынбыз осы жарықтарды диагностикалау үшін қандай клиникалық симптомдар толығымен айтылды ма толығымен көрсетілді ма дұрыс көрсетілді ме эксперттер не айта аласыздар толық негізі
дәрігер мен және де пациент арасында бүкіл іс-қимылдары, неврологиялық статус жағынан да және симптомдар жағынан да толық көрсетілді деп ойлаймын. Бірақ кішкене дәрігерге жанашырлық жетіспейді деп ойлаймын. Сезім жетіспейді деп ойлаймын. Пациентке кішкене аяныш сезіммен ауыр келген екен, жанашыры болу керек деп ойлаймын. Кішкене андай поддержка вера была у не деньги мы слышим слой пациентки с умной сюжетом перед жил сюжет перед этим должен с ним лезть симптом на теория не гизнде практика жизнде дольше сада вот анкин снова поспал дороги мент тагат дай хотел тебе болган жоп тех кана вербали дарвар жунде навказка крутил терминде пайдаланган сәтте әрбір терминді түсініп біледі, нақтылатып отыру керек. Және науқаста жаңағы симптомдарды анықтау үшін оң теріс екенін білу үшін науқасқа жасалатын манипуляцияны әрбір алдын науқастан рұқсат сұрап отыру керек. Хорошо, ал енді мен қосымшаға кететінім, яғни мұғалім ретінде байқаған ең алдымен сіз өзіңізге науқастың шағымдарынан кейін дифференциалды диагноз қосымша диагноздар ойыңызда болу керек. Және де біз айтып кеттік қой, УЗИ почек. УЗИ почек сіз симптом покалачивание, яғни ұру симптомын бел аймағын тексеруіңіз қажет керек еді. Сол симптомдар теріс па, оң ба? Егер де теріс болса, яғни бұл да сізге бір көмекші ретінде қолданатын едіңіз. Біріншіден. Екіншіден, неврологиялық статусты қараған кезде көп жағдайда кейбір пробаларды, яғни фотореакцияны анықтауды тексермен жұмыссыз. Екіншіден жәндегі сіңірлік рефлексияларды тексеру кезінде толығымен тексерген жоқсыз, және де қолыңыздың тұруы дұрыс емес еді. Екіншіден и және үшіншіден мынау патологиялық симптомдар, яғни тартылу симптомдар деген бар неврологияда, симптом нәтижелі солар тексеру кезінде әрдайым біз сол ауырмайтын, яғни сау конечности дейді ғой, сау аяқтан бастау қажет еді. Яғни сіз тек қана ауырып жатқан оң жағында көрсеттіңіз де сол жағын қараған да жоқсыз. Мүмкін ол екі жақты де оң мәнді болуы мүмкін еді. Яғни грек жағында қай жаққа беріліп жатқандығында ол көмек береді МРТ-ға дейін клиникаңызда. Мысалы сіз сіңірлік рефлексор ахиловты бір ақ жағын ғана тексердіңіз, одан кейін және тартылу симптомдарын да бір ақ жақты ғана тексердіңіз. Яғни бүкіл акцентті сіз оң аяқ деп қалдыра беріңіз. Негізі ол мысалы егер де орталық грыжа болатын болса, ол екінші жаққа да берілуі мүмкін. Және неге компрессионды компрессиялы синдром деп қойдыңыз? Сізге сұрақ. Компрессионды синдром деп қойдым, себебі оның компрессионды синдром мана пациентке айтып өткендей ол жердегі нерв талшықтарының қысылу нәтижесінде деп айтып. Және де оны біз осыған қарап қойдым. Егер де бұл және де осы кезеде мен уже өзіме белдің қай аймағында бұл қысылу болып жатқанын уже осы ахиловый рефлексор тексеру барысында мен уже алдын ала анықтадым дегенге болжам жасадым. Себебі егер де бұл 3-ші, 4-ші бел аймақтарында немесе L1, L2-де осы аймақтарда компрессия болып жататын болса, онда ахил рефлексі сақталып, тізе рефлексі түсіп қалатын еді. Ал мен L5, S1 аймақта компрессия болып жатыр деп ойладым, себебі ахил рефлексі науқаста апс, яғни жоқ болды. Осы кезде мен алдын ала болжам жасай білдім өзіме. Енді барлығымызға сұрақ, осы клиникалық диагнозбен емдеу тактикасы қандай деп ойлайсыздар, ең дұрысы? Және дәрігер сол тактиканы қолданды ма? Иә, осы мен қолдадым. Негізі нейрологиялық релаксанттар тобындағы дәрілік топтарды береді, және де обезвоживающий. Енді бұл жерде үміт жазден тек қана ксефакасы жансыздандыру, сөйтіп цита нейрохирургтың консультациясына жіберу өте дұрыс. Өйткені біз білетіндей егер де компрессиялық синдром болып жатса, ол жарықтың үлкендігін көрсетеді, және де
кез келген жағдайда жұлынға қарай түсуде мүмкін. Сол үшін ең алдымен консультация нейрохирургтан кейін, егер де жәндегі жансызданып жатқан түбіршектің толық жансызданып кетпеуін алдын алу үшін ең алдымен оперативті жолмен емделетін нәрсе. Сол үшін өте дұрыс ең алдымен нейрохирургтың консультациясы керек. Егер де нейрохирург жоқ, әлі де бұл науқасқа оперативті ем қажет болмайды. Оперативті ем қажет емес деген ұйғарым берілсе, онда ары қарай невропатолог дәрігер емдей алады, иә? Иә. Сол үшін алдымен нейрохирургқа жібереміз. Бүгінгі сабақтан алған әсерлеріңіз қандай? Әрқайсысыңыз тоқталып өтсеңіздер, кішігірім. Бүгінгі сабақтан өте жақсы әсер алдым. Айтады ғой, теорияны мен практика жүзінде байқап көрдім. Және де осы сабақтан кейін оқығандардың барлығын жасап көрдім. Әрі қарай өзіме неврология ұнайды. Осының барлығын өзімде дамытамын деп ойлаймын. Бұл дағдылардың барлығын әлі оқып, әрі қарай үйренетініміз көп екенін білдім. Және де пациентпен жұмыс жасау арқылы мана өзім айтып өткенде бұның маңызын білдім. Бүгін менде рөліміз пациент рөлі болды ғой. Мысалы үшін енді бұл жерде мен ұйғарғаным, мысалы үшін шынайы деп саны дәрігер болып жатқан. Сонда келесің, пациент келеді, аха, қай жеріңіз ауырады, осы. Мынаны қабылдап ішіңіз, кетеріңіз, келесің. Диагностик емес, бұл жерде мен сезінгенім, яғни науқастың орнында болуға тырыстым және мысалы үшін оқыған симптоматиканы тек қана ауызбен айту емес, сол симптоматиканы өзімде сезінуге тырыстым және соны көрсетуге тырыстым. Және оны сезініп барып рөлге барынша кірген кезде действительно сезініп пациентке қандай қиын болады ондай ситуацияда. Және сондай ситуацияда действительно ол кезде науқасқа көмек керек, және барынша жұмыс жасау керек, барынша көмектесіп дұрыс бағдар беріп, дұрыс лечение беріп, действительно оған көмектесу керек екенін де соған білдім және барынша осылай жұмсап болу керек науқаспен. Және барынша сезіне білу керек жағдайын. Және грантты лечение, диагностика тағайындап, науқасқа дұрыс бағдар беру керек екен. Өйткені оның состояниесімен түсініп, жеңіл қарауға болмайды екенін түсініп, кез келген ауруға жеңіл қарауға болмайды. Бүгінгі сабақтан алған әсерім өте жақсы. Өйткені омыртқаралық жарақаттар ол қазіргі таңда егде жаста кездесетін ең жиі кездесетін аурулардың бірі болып саналады. Және оның асқынысы ретінде жаңағы витальді сынықтарға алып келуі мүмкін. Не болмағанда жаңағы белгілі бір бөлімнің жансызданып қалуы. Сондықтан жаңағы мүгедектікке де алып келуі мүмкін. Сондықтан бұл осы омыртқаралық жарақаттарды дұрыс диагностикалай білу және дұрыс ем тағайындай білу ол дәл үлкен жаңағы апаттың алдын алуына бір себеп болады деп ойлаймын. Сондықтан мынандай теорияда ғана емес, практика жүзінде де осы тақырыпты аша білдік және түсіне білдік деп ойлаймын. Осындай сабақтар бізге болашақта да керек пе? Жиі болса екен. И тек қана бір студент емес, бүкіл ауысып дәрігер пациент болып, пациенттің сезімін бізге сезінгіміз келеді. Басқа да сабақтарда солай осындай сабақ ойындар көп болса екен. Енді барлықтарыңызға үлкен рахмет. Болашақта бұдан да ары қарай жаңа тақырыптарды ашамыз деп ойлаймыз. Сіздердің де осындай мүмкіншіліктеріңіз көп болады деп ойлаймын. Оқуларыңызда табыс, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.